Ал Ұлыбританиядағы парламенттік сайлауда консерваторлар жеңіске жетті. Дегенмен соңғы сәтке дейін саяси науқан барысында айқын басымдықпен көзге түскендер болмаған. Алайда Дэвид Кэмерон бастаған партия 326 мандаттың 316-ын еншіледі. Толығырақ тілші материалында. Британия халқы түні бойы көзілмеді. Мынадай экзит полдар бүкіл ел аумағында жұмыс жасады. Бұл жолғы парламенттік сайлау соңғы 100 жылдағы ерекше саяси науқанға айналды. Инвесторлар тәуекелге бел буғанды қаламайды. Егер келесі парламентте нақты бір партия басымдыққа ие болмаған жағдайда, ірі бизнес тұрақты және болашағы айқын елге бағыт алмақ. Cross Border Capital компаниясының жуырда жүргізген зерттеуінің қорытындысына сәйкес, соңғы 15 айда Британиядан 356 миллиард доллар қаржы шығарылған. Бұл кейінгі 35 жылда болмаған жағдай. Алғашқы нәтижелер жергілікті уақыт бойынша кеше кешкі сағат 10-да пайда болды. Консерваторлар көш басында келеді. Дэвид Кэмеронның партияны басқару мүмкіндігі жоғары болып отыр. Экономистердің айтуынша, британ халқы соңғы сәтте саналы ой ақылға сыйымды көзқарас үшін дауыс берген. 20 миллиард фунт қаржыны қарызға алып, экономиканы оңтайландыруды ойлаған либеристерден гөрі консерваторлардың үнемдеу туралы бастамаса халық көңіліне сенім ұялатқан көрінеді. Әлі біраз уақыт үнемдеуге тура келетін секілді. Консерваторлардың бұл ұсынысы ел экономикасын қалпына келтіруге себеп болады деген сенімдемін. Кэмерон қайтып оралады деген ойдың өзі көңілге үлкен қорқыныш ұялатады. Қазіргі сәтте көпшілікті елдің еуроодаққа мүше елге өтуіне қатысты референдум өткізу мәселесі алаңдатып отыр. Халықтың бұл бастаманы құптау бизнестегі тәуекелдің артуына ықпал етпек. Гүлмайра Қуатбайқызы, Белла Құдайбергенова, Лондон, Ұлыбританиядан.